Инклюзивті білім беру моделі, жоспары, инклюзивті оқыту, инклюзивті білім берудің артықшылықтары, мүмкіндігі шектеулі балаларға білім беру. Инклюзивті, инклюзив қосушы, енгізуші деген мағынаны білдіреді. Инклюзивті білім беру, мүмкіндігі шектеулі балалардың жалпы білім беретін мектептерде оқу үдерісін сипаттау үшін қолданылатын термин. Инклюзивті білім беру барлық адамдардың өзіндік қажеттіліктеріне бейімделе келе, білім алуға қол жеткізуін білдіретін жалпы білім берудің даму үдерісі. Инклюзивті білім беру оқушылар арасындағы айырмашылықтардың мойындалуынан басталады. Білім беруге инклюзивтік тұрғыдан қарау, дами келе мұндай айырмашылықтар сыйластықпен қаралынады және білім беру үдерісінің негізі болып табылады. Инклюзивті білім беру әр адамға оның физикалық, интеллектуалды, әлеуметтік, эмоционалды, тілдік немесе басқа ерекшеліктеріне қарамастан жалпы білім беру және тәрбие үдерісіне даму мен әлеуметтендіруге қатынасуға мүмкіндік беретін қоғамның толыққанды мүшесі болуына, сегрегация мен изоляция деңгейін төмендетуге ықпал жасайтын білім беру. Инклюзивті білім берудің негізінде балалардың дискриминациясын болдырмайтын және барлық адамдарға бірдей қарым-қатынасты қамтамасыз ететін, бірақ оқудағы ерекше қажеттілігі бар балаларға ерекше жағдай қалыптастыру идеологиясы жатыр. Инклюзивті тұрғы мұндай балаларды білім алу мен жетістікке жетуде қолдайды, соның нәтижесінде олардың жақсы өмірге деген үміті мен мүмкіндігін күшейтеді. Мүмкіндігі шектеулі балалар туа біткен, тұқым қуалау арқылы берілген, жүре пайда болған аурулардың немесе бекітілген ретте расталған жарақат салдарынан өмірлік әрекеттері шектелген физикалық немесе психикалық кемістігі бар 18 жасқа дейінгі балалар. Мүмкіндігі шектеулі балалар категориясына жатады. Есту қабілеті бұзылған балалар, көру қабілеті бұзылған балалар, тірек қимыл аппаратының қызметі бұзылған балалар, сөйлеу қабілеті бұзылған балалар, ақыл есі кем балалар, психикалық дамуы тежелген балалар, эмоционалды еріктік аясында және мінез құлқында ауытқушылықтары бар балалар, күрделі бұзылыстары, соның ішінде көру есту бұзылысы бар балалар. Мүмкіндігі шектеулі жандар аурудың, ауытқушылықтың және даму жетіспеушілігінің нәтижесінде денсаулық жағдайына, сыртқы келбетіне, қоршаған ортаның олардың ерекше қажеттіліктеріне бейімделе алмаушылығына, қоғамның қарым-қатынасына байланысты функционалды қиыншылықтарға тап болады. Мұндай шектелген мүмкіндіктердің пайда болуын төмендегідей сызба бойынша байқауға болады. Медициналық диагностикалық аппарат арқылы көрінетін немесе анықталатын құрылымдық ауытқушылықтар, белгілі бір әрекет түріне қажетті қабілеттерді жоғалту немесе іске асыра алмау, әлеуметтік бейімделе алмаушылық, сәтсіз немесе баяулатылған әлеуметтену. Инклюзивті білім беру негізінде келесі қалыптар жатыр. Біріншісі, барлық адамдар құқығының теңдігі қағидасы. Олардың индивидуалдылығын сақтау мен ерекшеліктерін ескере келе. Екінші, дискриминацияның кез келген түрін болдырмау, яғни мүмкіндігі шектеулі жандардың білім алу мен әлеуметтік өмірге қатынасу құқығының қандай да болмасын жолмен шектелуін болдырмау. Үшінші, әлеуметтік өмірдің барлық салаларында, соның ішінде білім беруде, даму мүмкіндігі шектеулі жандардың өзіндік ерекше қажеттіліктерін қанағаттандыруға деген ерекше құқықтарын мойындау. Қоғамның мүмкіндігі шектеулі балаларға қажетті барлық шарттар мен қызметтерді ұсыну міндеттілігі. Бесінші, барлық балаларды жалпы білім беретін мектептер мен мектепке дейінгі мекемелерге қабылдау мүмкіндігі. Инклюзивті білім берудің артықшылықтары. Арнайы коррекциялық ұйымдар мен әлеуметтік және медициналық мекемелермен серіктестік орнайды. Балаларға білім мен тәрбие берудің жаңа технологиялары әзірленеді. Дамуындағы түрлі ауытқушылығы бар балалардың оқу және оқудан тыс әрекетінде тығыз қарым-қатынас жасау мүмкіндігі қамтамасыз етіледі. Мүмкіндігі шектеулі оқушының әлеуметтену үшін қолайлы жағдайлар қалыптасады. Инклюзивті білім беру жүйесін негізгі іргетасын мынандай қағидалар құрайды. Адамның құндылығы оның қабілеттері мен жетістіктеріне тәуелді емес. Әр адам сезінуге және ойлауға қабілетті. Әр адамның қарым-қатынасқа және тыңдалуға құқығы бар. Білім беру тек шынайы қарым-қатынастар негізінде жүзеге асырылады. Барлық адамдар құрдастарының қолдауы мен достығын қажетсінеді. Инклюзивті білім беру моделінің негізгі қағидалары мүмкіндігі шектеулі балалардың өмірінің барлық саласында және қарым-қатынасына олардың қызығушылықтарын ескеру,
инклюзивті үдерістерлің мазмындық әдістемелік және әкімшілік қамтамасыз етуін жүйелі тұрғыда қарастыру, даму қарқын тежілген балалардың білім алу құқығын сақтау, психофизиологиялық даму қарқыны әртүрлі балалардың сұраныстары мен қажеттіліктерін ескеру. Инклюзивті білім берудің негізгі артықшылықтары. Қоғамның мүгедектік мәселелерін түсінуі, өз-өзіне сенімді болуы, құрдастармен қарым-қатынаста болуы, қалыпты жағдайдағы балалармен балалардың қайырымдылық және түсінушілік қасиеттерін тәрбиелеу, қоғам өміріне бейімдеу және кіріктіру, толыққанды білім алу. Инклюзивтің білім беру нұсқалары. Бірінші, ұдайы толық интеграция, оның сипаттамасы психофизиологиялық және сөйлеу дамуының деңгейі жасына қарай шамалас болып келетін және қалыпты жағдайда құрдастармен бірге білім алуға психологиялық тұрғыдан дайын болып келетін балаларға тиімді. Оның құрылымдық ережелері дамуында ауытқушылығы бар балалар 1-3 адамнан жалпы білім беретін сыныптарға қосылады. Кіріктіру уақытының мөлшерлемесі балалар күні бойы қалыпты даму үстіндегі балалармен бірге болады. Екінші, ұдайы толық емес интеграция. Қалыпты даму үстіндегі құрдастармен тең дәрежеде тек қана белгілі бір мөлшердегі қажетті дағдылар мен біліктерді игеретін және олармен бос уақытының тек аздаған бөлігін ғана өткізе алатын мектеп жасындағы балаларға тиімді. Құрылымдық ережесі 1 және 3 мүмкіндік шектеулі балалар. Кіріктіру уақытының мөлшерлемесі түзеу сағаттары, сыныптан тыс шаралар. Уақытша бөлшектік интеграция. Сипаттамасы мүмкіндігі шектеулі оқушылар қалыпты даму үстіндегі балалармен ортақ іс-шараларды өткізу үшін бірігеді. Құрылымдық ережесі 1 және 3 мүмкіндігі шектеулі балалар. Кіріктіру уақытының мөлшерлемесі айына 2 реттен кем емес. Төртінші, эпизодтық интеграция. Бұл интеграцияның мәні түрлі ұйымдардың өзара бірігіп жұмыс жасау аясында дамуында ауытқушылығы бар балалардың қалыпты жағдайдағы құрдастармен аздаған көлемде болса да әлеуметтік әрекеттесуін ұйымдастыру. Құрылымдық ережесі мақсатты түрде өз тәрбиеленушілеріне бірлескен үлгідегі жұмыстар жүргізу жағынан мүмкіндіктер шектелген жағдайда кіріктіру уақытының мөлшері шақыру бойынша. Инклюзивті білім берудің мүмкіндігі шектеулі балаларға арналған мемлекеттік саясаттың принципі, кепілділік пен тұрақтылық принципі, адам құқығын қалыптастыру принципі, отбасының әлеуметтік жауапкершілік принципі және ғылымилік принцип. Ақпараттық қолжетімділік принципі. Инклюзивті білім беруді мүмкіндігі шектеулі жандармен жүйелі жұмыс жасаудың принципі, барлық формалардың комплексі дамуының принципі және білім беру ұйымдарының көп профильділік принципі. Инклюзивті білім беру тұрақты дамудың қоғамдағы тұрақтылықты қамтамасыз етудің күрделенген қоғамдық ортада адамның әлеуметтенуінің негізі болуы керек. Адамның әлеуметтену мен бейімделу мүмкіндіктері тек өмірлік жағдайлар мен тұлғалық қабілеттері ғана емес, білім беруге де байланысты. Білім берудің мағынасын кең түсінікте қарастырсақ, бұл адамның нақты әлеуметтік экономикалық жағдайларда индивидуалды тұлғалық қорын жүзеге асыруға қажетті өмірлік ресурстарды тәжірибені жинақтау, өзін өзі іске асыру әдісі. Инклюзивті білім беру өзінің бейімделгіштігіне, оперативтілігіне және салыстырмалы түрде аз шығындарының арқасында саяси, әлеуметтік экономикалық, мәдени мәселелерді сәтті шешуге ықпал етуші бірден бір білім болып табылады. Назарларыңызға рахмет.